Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бәлі радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Баслаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Озған емада Қараша Шеркеш Республикасының өкіметлік телерадиокомпанияның тамадасының орынбасары регионлық департаментінің етекшісі Рифат Сәбитов йоқлады. Оға республикадың маданиятының ат қазанған құлықшысы деген өрметлі ат берілді. Рифат Сәбитов панйологыс бойынша Қараша Шеркеш Республикасының башысы Рашид Семрезов қонақты регионға етілнеттаған ес үшін мүсіреуін білдірді. Қараша Шеркеш Республикасының 100 жылдығында федералық канал мен юртымыз ақында көплеген берулер дәзірленгендер. Сонымен біргесіне Рифат Сәбитов Миллет республикаларда телевидениенің орнын белгіледі. Керу Кавказға ардайымда айрым ес беріледі. Мұнда алимет бай адетлері болған көп мүлетлі халқ яшайды. Тек түнеулерді Москвада үш Керу Кавказ республикалардың мерекелері белгіленді. Сіздің республикаңыз сонда икон ескі дайымда тиісі деді өзінің сөзінде Рифат Сәбитов. Рашид Семрезов ерлік телерадиокомпанияларының етімісілі әрекетлеуін де белгілеп озды. Телевидение ем радио ол власть органдарман адемлер арасында көпір болады. Көп ерде журналистлер властьтың етіспелуклеріне көрсетеділер, деді ол. Көп ерде біз журналистерге мүсіреулеміз. Негересен бір ер мәселелерге оқында ес бермейді олтырасын. Ем бұй ерде ярдымға бізім көлемлік білдіру амалары келеділер, деді Рашид Семрезов. Йолғысының ызында Рашид Семрезов сыйлы қонаққа регионымыздың өрленуіне кіргісті таған өзлік өлісі үшін Қараша Шеркеш Республикасының маданиятының ат қазанған құлықшысы деген өрметлі ат берді. Айтвозваға тиесілі Рифат Сәбитов, политика әлімілерінің кандидаты, Россияның правительствасының барғыларының иесі, маданиеттің сыйлы құлықшысы. 2015 жылдан алып, ТЭФИ барғысының төрешілерінің ағзасы. Биыл Азил Халқауының орта мектебі өзінің 50 жылдық мерекесін белгілейді. Мектептің яңылықлары ем сыйлы оқытушылар ақында бізім алдыдағы беруде. Адил Халқауының орта мектебі биыл өзінің 50 жылдық мерекесін белгілейді. Сол жылдардың ішінде бұл іргелерден көплеген ауыл балалар оқу білім алып, икон яшау жолына жолданғандар. 50 жылдан ел яңырар дейді ноғай. Сөйтіп биыл мерекелі жылда ауыл мектебі де танып болмастай яңыртылды. Біз ремонтты оқушыларымыз, оқытушыларымыз көп жылдан бері сақтағанбыз. Биыл школымызға 50 жыл болады. Сонан себебін бізге икон сауға болады. Біздің басшымыз Рашид Борисович Темрезов, Копейка сауым айтқым келеді.
район администрациясынын башына Мурат Азаматович Хапиштовго, Министерство образованияга бек сабы айтым келеди. Бизди со программа кырыстып, со программама мынадай икон кулуктар биздин школда этилген. Со программаман бизге nt.rostman 3 кабинет ташканбыз биз. Физика кабинетин, информатика, химия, биология. Со кабинетлерге бизге оборудование бергенлер. Ойланаман кызыклы нелер уроклар, озгарлар. Біздің оқушылар со яңа кабинеттерде, яңа оборудование мен деп ойлаймын. Бұл мектепте оқу орнын тиесілі бардырмаға барамаларды түзілгендер. Оқушылар заманлы ісі аспана жетісленеді. Озатқа қаратылған асхана меканы әрекетлейді. Міне яңғы, сол міне ашылған неге сүйініп, көтірі қади ару ремонт еткендер. Сонда міне сүйініп қазан асамыз іші балаларды, міне кішкей класларды, первый, міне екі клас сөйлешеділер. Второй, третий, четвертый класслар. Икон балларда кіріп шедлер іші. Соларды аз шіреміз. Баллар сүйініп кіреділер, шедлер. Көтірі затты ару, шүкір Аллаға. Оқу мектептің бас байлығы ол балалары. Оларды тура елға салған оқу білім берген оқытушылар. Әзілхал қауының оқытушылары білімлендіру тармағының өктемі. Айтпаға Аида Махмутова айтулы оқытушылар Утимисовларының әйелінде тәрбиеланған. Соның үшінде оқытушылыққа яшауының 22 елін бергеніне бір сейірде жоқ. Кішкей заманнан алып, туғаннан басылап, бізде үйде ден учителі. Ең икон байрам еді. Неге десе, анам, атам, сол ел сайланылар, бек яратадылар, сөйледі балларды да бергілер келеділер, барысыне де айтадылар, оқытушы болма барыңыз деп, неге десе, өзлеріне бек ярайды. Мен сайламай келдім школға, басында бек қиын еді. Бек қиланатан заманларым көп болған. Ондан соң бара-бара яраттым құлығымды. Яман ару жоқ балалардың ішінде. Барысы да бірдей. Ем арбырын аңлап, қасында болып, қиын заманларында сүйінсөйлер қасыларында болсаң бек ярайды. Аида Магомедовна математика алгебрадан оқытушы. Бұл кесіпті сайлауда әйелдің ясы иконлерінің үлесі де бар, дейді ол. Мен өзім бухгалтер болғым келеді әнеді. Ярайтан еді, санамаға, елда біз әрдайым шавазонға келіп тұратан ек, үш керем, дөрт керем келетан заманларымыз болатан еді, елда саулай тереклерді санайтан ем, расатан машинлерді санайтан ем, саулай зат санап тұратан ем, ярайтан еді. Ем абайым мен бухгалтер еді. Ем саулай бухгалтерски счет иман етіп білетәнем саулай затларды. Абайым айтатан еді, мен учитель алгебры болғым келеді дейтан еді. Мен учитель алгебры болдым, бухгалтер болғым келіп тұрып. Абайым бухгалтер болған, учитель алгебры болғым келіп. Соның мұрадына еткен боларман аңламай өзім. Фатима Мусовна Утакаевадың оқытушылық стажы 40 ел болады. Сыйлы оқытушы ауыл балаларын физика ілмісінің сырларына үйретеді. Оқытушылық ол икон ем манелі ел деп санайды сыйлы педагог. Бірінші кере школын есігін ашқаным есімде. Мен басланғыш класыларға кейемен оқытушы болып, Черкестің 10-ші номері школына басланғыш класының оқытушысы болып кегемен. Сонын берім бір күнде екі күн көй оқпанда келгенге школға неге десең айтадыларды, ешауда бір ыз қалдырма керек неда. Мен ойланама, что школға келіп оқытушының құлығы бек қиын болын үшін манелі құлық. Біз дүнияға уже
үйретті, ақыл беріп, балаларды икон дүнияға ебереміз. И бүгінгі күнде онадан мен онда 7 жыл қолға өттім. Онан соң міне Шабазалының Адель халық школына көшіп, мен мұнда қаған жылларды мен мұнда қолға өттім. Заманлар, несілер ауысадылар, балықлар түрленеділер, ама бізім яшауда оқытушының манелігі олардың орны сыйлы болып қалады. Сентябрь айының соңында Москвада 4-ші салай Россиялық банклар ара форум озды. Оның ұйғынлаушыларының бірісі өзді форумның бірінші күннің жүргізушісі Батыр Матакаев болды. Форумда қади яңықлар ақында сөз барған ақында біз оның хабарласпаған мал таптық. Сосында икон ем манелі әпшілердің жиыны бізім қыралымызда 4-ші көре озады. Мұнда бұйыл заманға келісті өткір сораулар күн есіғына салынған еділер. Ол ем санкциялар әлде құлығы өтуі, ем орта ем кішкі бизнестің өрліну еллары, банклерді өкметтік демеулеу еменді де көп басқа сораулар. Бұ икон форумды жүргізіпеге деп бізім ердесіміз, егіт ем бұ тармақта икон сұлыбы болған Батыр Матакаевке тапшырылды. Біз оға бізім сорауларымызға яуапламаға тіледік. Батыр, салам, амаламаның ақына хабарласаң екен. Сау бол, Алимат. Салам алейкум, ямағат. Сен айтқанды өзған сайлы мұнда Москва қаласында, Арбат орамында Саулай Россиядың 4-ші банковский форумы өзді. Қатнасатанын банклердің арасында ең икон банклерді бар еді, орта әм кішкі регионлардан кейін банклерді бар еді. Орта әм кішкі бизнесмен күресетін, банктегі басшылары қатынасқан со форумға да мені модератор ведущий етіп шақырдылар. 15 жыл ортайым кіші бизнесмен күресесін, банклермен қатынасасын, сықыралармен да қатынайсын деп, со сораулармен алыстық. Форумға келген регионларды санасақ, Краснодар, Ростов, Казань, Новосибирск, Уфа дегендей сондай регионлар болған. Форумда үш асыл сорауды көтерділер. Бірінші бизнес анализат болақты, екіншісі банклер қайтып шілікті, үшіншісі құралман алысатпан таварман немен қалай шілегенлерін соны білгендей сорадылар. Ашы со форумы қатынасқанымға бек өктен болды, құралымға мүлетімге пайдамыз тие болса қалай әруді деп сүйіндік. Ислам банкинг деген зат соңғы жылларда көп естіле тұрады. Оның манесі, оннан да артық пайдасы ақында да айтсаң екен, Батыр.
Сөйлөгү кризис заманда экономикада ислам банкинге сойтан системалар керек деп билемин. Куру процент берип, проценттен да көп акча алмай, сөйлөгү күндөрдө 10 процентмен бирөөдө иш кылып алыптыр. Сондан себеп кралыбыз, өкмөтүбүз жардамдашып, келишет аларга кошулуп, келиштире алмай турганда бек кыйнамай кулуп өтсөлөр, тыныч болот деп билебиз. Сөздөрдү жүк үчүн албетте реформалар болмак болот. Ошол реформаларды эткенден соң да кулуп өтпөй адам керек. Ногай халкыбыз бүгүнге деп биргесек банк тесли таан балаларды өстүргөн Ясия укабыз бар. Сондан себеп халкыбызга жардамдашпага азырбыз деп билемин. Форумның барысында оның қатнасушылары яңы ойларымен бөлістілер, келім алудың елларын, қырал яқтан ярдамды, ем біргелес ісілесі уақында ой тоқтасылар алдылар. Амаламадың ұйғынлаушылары, аудиториум конференц групп біргуының тамадасының атынан бізім ердесіміз, ямағашылық әрекетші, сұлплы банкер Батыр Матакаевке мүсіреу хат ұзаттылар.
Байлы радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, әм журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.